Кафеде жұмыс істеді. Ал мен болсам үйде отырып телевизор көруді бастадым. Тамақ пісірдім. Оны жей бастадым. Және серуендеуге шықтым. Кеште тамағымды жейін деп үйге барып телевизор көріп тамағымды жей бастадым. Сол кезде біреу есікті тоқылдатты. Мен қатты қорқтым. Және есікті аштым. Сол кезде бір көзі екі жаққа қарайтын ата келіп, не істейсіз деген кезде, үйге кіргізші мені, қарным аш, тамақ берші маған деп айтады. Сол кезде мен оған, мен басқа біреулерді кіргізбеймін, кетіңіз үйден деп айтады. Сол кезде ата күліп, үйіңе кіргіз мені деп айтады, тамақты бер деді. Мен болсам, жоқ, мен үйге кіргізбеймін сізді деп, мен үйге кіргіз деп шал айтады. Мен саған көп әңгімелер айтамын дейді. Сөйтіп мен есікті жаба салдым. Қатты қорықтым. Ол маған ойыма түсе берді, ойымда қала берді. Ол адамның дауыстары естіле бастадым. Бірағында мен оған мән берген жоқпын. Сөйтіп есікті біреу тағы да тоқылдатты. Мен есікті ілем деп ойланып қалдым. Есікті ең жақсысы іле салдым. Жақсы болды. Есікті тағы да аштым. Мен үйге кіргіз, мен сені қазір өлтірем деп айтады. Сол кезде мен өте қатты қорқа бастадым. Мен қатты айғайладым. Көршілер естіген жоқ. Мен үйге кіргіз, қазір мен сені өлтірем деп айтады. Ол кезде мен қатты қорқып, жыбырламай отырдым. Тұрып қалдым. Үйге кіргіз деп қатты айтады. Бірағында мен оны қарап жаю. Мен сізді үйге кіргізбеймін деп есікті жауып алдым. Сол кезде ол адам мені өлтірмекші болып өтіріктен үйге келген екен. Мен қатты қорқып оттым. Тамағымды бітіріп қойған едім. Телевизор көріп отырдым. Сағат көп кетіп қалды. Мен ұйықтай алмай телевизордың алдында отырдым. Каналдарды басқа каналдарға ауыстырып, каналды көріп отқан едім. Сол кезде ана жақтан біреудің аузы шығып, сен есікті аш, мен сені қазір өлтірем деп айтады. Мен сол орында тұрып қалған едім. Ол маған көзімен қарап, үйіңізден кетіңіз деп мен айғайлап жібердім. Сол кезде ол есікті жаба салып кетіп қалды. Қайтадан есік тоқылдатқызды. Есікті аш, мен қазір сені өлтірем деп айтты. Сол кезде мен диванның артына тығыла бастадым. Қатты қорықтым. Ол тағы да кетіп қалды. Сосын есікті анам ашты. Мен қатты анамды құшақтадым. Полиция шақырдым. Олар полицияға айтып бердім, бір адам мені өлтірмекші болды деп. Сосын светті өшіріп жатқанда мен ұйықтап қалдым. Және ол кезде ана адам терезеден кіріп мені өлтіріп кетті. Лайк басып кетіңіздер. Мен сіздер үшін қатты тырысам, бірағында сіздер маған лайк жинап бермейсіздер. Осы жолы лайк басып кетіңіздер арнамызға.